Сәлеметсіздер ме, балалар? Мен осы Қошақан бөбекжайының тәрбиешісі Түгелбай Жаңыл Қонысбекқызы боламын. Мен сіздермен сұхбат алғым келіп тұр. Кім бір оқушыны алайын? Кім сізді алайын, е? Аха, сіз жауап берсеңіз, аты жөніңізді айтып кетсеңіз, өзіңіз таныстырып. Сүлейменова Айым Русланқызы. Аха, нешінші сынып оқушысыз? 8А. Жарайсыз. Мен сізге 3 сұхбат алайын, қазір 3 сұрақ қоям, соған дұрыс жауап берсеңіз, мен сізге шоколад берем, жақсы ма? Аха. Ал бірінші сұрақ емес, бірінші сурет көрсетейін. Сол суреттегі кісіні атап берсеңіз, аты жөнін, жақсы ма? Ба кісінің аты жөнін. Жоқ, би емес бұл. Кім екен? Білмедіңіз ба? Аха. Ал достарыңыз көмектессе? Дос? Жоқ, қорқытата міне ғой. Міне қорқытата. Но? Асан Қайғы. Асан Қайғы, дұрыс айтасыз. Аха, достары көмектесті. Аха. Ал тағы бір сұрағым. Қазақ хандығын ең соңғы басқарған хан? Кенесары. Жарайсыз, Кенесары хан. Аха. Тағы да сұрағым. Қазақстан Республикасының рәміздерін атап берсеңіз? Әнұран, ту, елтаңба. Жақсы. Біздің туымызда не бейнеленген? Бүркіт, сосын ою, күн. Аха, ол нені білдіреді? Мағынасын білесіз бе? Тәуелсіздік. Бейбітшілік. Аха. Қыран құс ненің не белгісі? Еркіндік, бостандықтың белгісі. Өте дұрыс айтасыз. Тағы бір сұрағым. Әнұранымыздың авторын білесіз бе? Шәмші Қалдаяқов, Нұрсұлтан Назарбаев. Жұмекен? Нәжмеди. Өте дұрыс айтасыз. Рахмет сізге сұхбаттасқаныңызға. Шоколадымызды ала қойыңыз. Аха, жақсы. Аха, сау болыңыз. Сәлеметсің бе? Сәлеметсіз. Мен осы Қошақан бөбекжайының тәрбиешісі Боранбаева Гүлзира Талғатқызы боламын. Сен өзіңді таныстырып өтсең? Мен Қадыр Жандос Нұрбекұлы 9-шы сынып оқушысы. Танысқаныма қуаныштымын. Қазір сенен сұрақ жауап алғым келіп тұр. Мен 3 сұрағыма жауап берсең, саған шоколад табыстаймын. Дайынсың ба? Дайын. Ең алғаш республика күні ұлттық мереке тізіміне қай жылы енді? 2001 жылы. Еремет. Қазақ хандығын кімдер құрды? Керей мен Жәнібек хандар. Дұрыс. Қай жылы білесің бе? 1465. Дұрыс. Және соңғы сұрағым. Әнұранымыздың авторын білесің бе? Шәмші Қалдаяқов. Нұрсұлтан Назарбаев. Сосын үшіншісін білмеймін. Жұмекен. Нәжмеден. Үшінші сұрақты нақты жауап бермеген үшін тағы бір сұрақ қойын, е? Отан туралы мақал мәтелдер. Отан үшін отқа түс. Өлмейсің. Күймейсің. Отан от болсаң рахат. Дұрыс. Тағы бір сұрақ қойыншы, е? Өйткені соңғы сұрақты тағы дұрыс жауап бермеген үшін. Қазақ хандығын ең көп билеген хан? Хақназар. Дұрыс, керемет. Сәлеметсің бе? Мен осы Қошақан бөбекжайының тәрбиешісі Айжан Қадырбаевна боламын. Өзіңді таныстырып өтсең? Менің есімім Серек Айгүл, мен 9-шы сыныбында оқимын. Тамаша, рахмет. Мен қазір саған 3 сұрақ қоямын. Осы 3 сұраққа дұрыс жауап берсең, шоколад берем. Келістік қоя? Иә. Менің бірінші сұрағым 3 биді атап берсең? Төле би, Қазбек би, Әйтеке би. Жақсы, рахмет. Келесі екінші сұрағым. Қазақ хандығын кімдер құрды? Қазақ хандығын Керей мен Жәнібек хан құрған. Аха, жақсы, рахмет. Енді қазір буклеттен сурет көрсетемін. Атақты танымал адамды тауып айтуың керек. Жақсы ма? Осы суретте кім бейнеленген? Қорқыт ата мен Асан Қайғы. Жақсы, рахмет. Дұрыс таптың. 3 сұраққа да дұрыс жауап берді. Шоколадың сенікі. Шайың тәтті болсын.